Сәлеметсіздер ме? Здравствуйте, hello! Мен Маулена Райлы Мақылбек қызы, Қордай ауданы балалар мен жас өспірімдер шығармашылық орталығының робототехника үйірмесінің шәкіртімін. Жасым 11-де. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың цифрлы Қазақстан бағдарламасын өркендету аясында денсаулық сақтау, білім беру және халыққа қызмет көрсетуді жетілдіру көзделген. Сондай-ақ елімізде қайта жаңғырту үшін бірнеше тармақтан құралған рухани жаңғыру бағдарламасы іске асырылды. Аталған бағдарламаның жүзеге асуына өз үлесімді қосқым келіп, ассистент роботының жобасын құрастырдым. Ассистент сөзі ағылшын тілінен аударылғанда көмекші деген мағынаны білдіреді. Роботтың басты мақсаты мүгедек адамдарға, яғни көзі көрмейтін жандарға қызмет ету. Роботқа ультрадыбыстық жанасу және түс датчиктерін қойдым. Әр датчиктің қызметін видеода көрсетіп кетемін. Робот бізде түс датчик арқылы түсті анықтайды және де ағылшын тілінде атап береді. Бұл бізде көк, сини, блю. Бұл бізде ақ, белый, вайт. Бұл бізде қоңыр түсі, қоңыр, коричневый, браун. Бұл бізде жасыл, зеленый, грин. Бұл бізде сары түсі, жолтый, yellow. Қара түс, черный, black. Қызыл түс, красный, red. Стейджик бізде түсті анықтап бітті, және де ол екіншіден бөлмедегі жарықты анықтай алады. Егер де мен роботтың стейджигін жауып тасысам, онда ол оның моторы тоқтайды. Себеп оған бөлмедегі жарық түсіп тұрған жоқ. Ал егер де ашсам, ол қайтадан жүре бастайды. Себеп оған бөлмедегі жарық түсіп тұр. Сондай-ақ түс датчигіне жарық көп түсетін болса, онда мотор тез айналатындай программа бердім. Ассистент роботына екі жаңа су датчигін орнаттым. Біріншісі иығында, екіншісі қолында. Иығындағы жаңа су датчигін шеккен кезде ол жүре бастайды. Ал қолындағы жаңа су датчигі оны кедергіге тиген кезде тоқтайтындай программа бердім. Бұл бізде ультрадыбыстық датчик. Ультрадыбыстық датчик кедергі мен роботтың арасындағы қашықтықты есептейді. Датчик 3 сантиметрден 255 сантиметрге дейін қашықтықты есептей алады. Роботқа алдындағы кедергіге 10 сантиметр жетпей тоқтайтындай программа бердім. Өздеріңіз көріп тұрғандай робот бірнеше қызметті атқарып, мүгедек адамдарға септігін тигізбек. Көру мүмкіндігінен айрылған адам бағдаршамнан өтер кезінде робот бағдаршамда қай түс жанып тұрғанын айтып бере алады. Сондай-ақ бөлмедегі жарықты және адам алдындағы кедергілерді көріп, анықтап есептеп алатынын көрдіңіздер. Егер де осы жобамызды іске асырып, осындай роботтарды көбірек шығарып көрсек, біздің мүгедек адамдарға көмектесетін еді. I am confident that if every citizen of our contributes to the development of new innovations, we will join the top 50 developed countries.